Қазақстандағы ең бірінші Лисян Мега автокөлігіне шолу. Бағасын білгің келсе, видеоны соңына дейін қара. Мега моделінің дизайны ерекше болады деген ойда болдық, бірақ ешқандай ерекшелік жоқ. Тура сол Лисян дизайны, Лисян L7, L8-дегідей тура сол бұрынғы дизайнды қалдырған. Екі телефон қойғыш, суыту системасымен сол баяғы стакан қойғыштар байқап тұрмыз. Тағы да толық электропакет және тағы бір ерекшелігі, артқы жақта болып жатқан көріністі мына артқа қарайтын айна арқылы көрсеңіздер болады. Комфорттың барлығы екінші рядта орнына отырған адамдарға арналған. Бұл жерде не байқап тұрмыз? Барлығы минималдық стильде: телефон қойғыш, зарядтау системасымен және де NFC поддержкасымен. Мына жерде телевизоры бар, сол телевизорды жест арқылы сіздер қозғалтып отырсаңыздар болады. Орындықты толықтай қозғалту системасы ғана байқап тұр, ал массаж, тағы да басқа да системалар алдыңғы бортовой компьютер арқылы қосылады. Бұл автокөліктің ішіндегі тыныштық Mercedes-Benz S-класстан кем түспейді. Егер де осындай шолулар сіздерге ұнаса, біздің каналға тіркеліп, подписаться батырмасын басып